Жолаушылар тасымалы акционерлік қоғамы Нұрсұлтан Жезқазған бағыты бойынша Тальго пойызын іске қосты. Пойыз күнара қатынайды. Елордадан жұп күндері, Жезқазғаннан тақ күндері жөнелтіледі. Елордадан Жезқазған қаласына Тальго вагондардан құрылған пойызды іске қосып отырмыз. Тальго пойызында жалпы 27 вагон бар, оның ішінде 18 вагон турист, яғни купе болып келеді. Оның ішінде екеуі бизнес классы грант классы бір вагон бар, және грант ПМР деген, яғни мүмкіндігі шектеулі жандарға арналған арнайы вагондар бар. Сонымен қатар бұл пойыздың құрамында вагон бар, жолаушыларға арналған, және вагон мейрамханада бар. Кез келген уақытта келіп, осында тамақтануға болады. Жалпы вагондардың ішінде барлығы дерлік болса кондиционермен, ауа баптағышпен жабдықталған. Сонымен қатар мультимедиялық портал бар, яғни Wi-Fi желісін қоса отырып, осында мультимедиялық порталға kulti.kz сайтына кіріп, қажетті сол жерде тұрған мультфильм, фильмдерді, деректі фильмдерді көруге болады, жол бойында жолаушыларға арналған. Пойызда 344 жолаушы орны бар. Бір бағыттағы жол жүру уақыты 13 сағат 8 минут. Қашықтық 780 шақырым. Біздің Ұлытау облысына бүгін жол сапарын реттеп Нұрсұлтан Жезқазған пойызы келіп тұр. Бұл бізге бір қуаныштардың бірі. Сондықтан басшыларға, қызметкерлерге, Қазақстан темір жолының мыңда бір рахмет. Осы біздің қаламыздың жаңғыртуына, алдағы жол қызметтерінің сапалының күшейтуге соған атсалысып, осындай жерде пойыздың қаламызға жеткізіп отырғандарыңызға, Нұрсұлтан арадағы қатынасқа. Сондықтан сіздерге мың рахмет. Осындай қуанышты хабарлар біздің қаламызға, облысымызға жиі болады. Сондықтан бастаған қадамдарыңыз оң болсын. Тальго пойыздарында мүмкіндігі шектеулі адамдарға арналған арнайы орындарға 70% жеңілдік бар. Өте қуаныштымын. Осындай жаңа пойыз шығып, өте комфортна. График өте жақсы да. Мысалы, жұмыстан шығып, пойызға отырып, таңертең асықпай келуге болады екен. Өте тамаша. Өзім қаланым үшін өте қуаныштымын. Жезқазғаннан Астанаға бүгін бірінші рет Тальго несі ашылды. Пойыз өте қолайлы, іші таза, жақсы екен. Қолайлы уақытта жүреді. Келе жатқанда да қолайлы екен. Бізге өте жақсы ұнады. Өзімізге тез барады әрі адамдарға да ыңғайлы, жақсы. Өте қуаныштымын. Ұлытау облысы болған, әрине осындай пойыздар көбейсе барлық қалаларға қатынаса өте жақсы болатын еді. Өйткені Жезқазған өзі орталықта тұр ғой, Қазақстанның. Барлық жерге қатынаса өте жақсы. Халыққа да ыңғайлы. Бүгінгі таңда Жезқазған бағыты бойынша 6 пойыз қатынайды. Жақында ұлттық тасымалдаушы Алматы-2 Жезқазған алғашқы Тальго пойызын іске қосты. Жолаушылар тасымалы акционерлік қоғамы әлеуметтік маңызы бар бағыттарға билет құны сұраныстың болуына және билеттерді сатып алу мерзіміне байланысты өсетінін еске салады.